Армысыздар ТДК 42 арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар студияда Айдос Мәлікұлы. Алдымен аңдатпа. Елордада 2 айдан астам отбасын көрмей жұмыс жасаса да, өтемақы ала алмаған ауруханалардың техникалық қызметкерлері бас көтерді. Оралдағы Сибирбасты 19 мекенжайының тұрғындары Жұлдыз пәтер иелері кооператив жұмысына наразылық білдіріп отыр. Батыс Қазақстанда екі қолға бір күрек таба алмаған 100-ден астам адам құрылыс жасақтарында еңбектеніп жатыр. Елордадағы жұқпалы аурулар және онкологиялық ауруханалардың техникалық қызметкерлеріне өтемақы берілмей жатыр. Қауіпті індет коронавирус таралғалы 2 айдан аса отбасын көрмей, карантин режимінде жұмыс істеп жатқан аурухана жүргізушілері, кір жуушылары, аула сыпырушылары мен жүк тасушылары наразылық шарасын өткізді. Олар аты жаман ауруды жұқтырған науқастармен тікелей байланыста бола тұра, өтемақыдан қағылып отырмыз деп налызды. Нұрсұлтан қаласындағы жұқпалы аурулар және онкологиялық ауруханаларға қызмет көрсетіп жүрген 25 адамнан құралған наразы топ әділеттілікті талап етеді. Бүгінде жүргізушілер, кір жуушылар, аула сыпырушылар мен жүк тасушылардан құралған техникалық қызмет көрсету тобы коронавирус жұқтырғандармен тікелей байланысты екендіктерін айтады. Олар да дәрігерлер сияқты карантин барысында үйіне бармай, бала-шағасын көрмей, ауруханада айлап жатып жұмыс істеуде. Алайда бұл топтағы қызметкерлер пандемия барысында қаржылай көмектен қағылып отыр. Яғни науқастармен байланыс алуға медициналық қызметкерлер 850 000 теңгеге дейін өтемақы алып жатса, 3 бірдей ауруханаға қызмет жасап жүрген техникалық қызметшілерге өтемақы қарастырылмаған. Жаңа өлген адамды тасимыз, жаңа адамдарды, контактныйларды бәрін тасимыз, күндегісін жұмысымыз сол. Енді біз бесконтактный шықты осы кезде. Басы жатпаймыз шыққанда. Шындық жоқ. Әділет. Категорияда бар ғой жүргізушілер, иә? Категориядан скорый помощь деген, біз стационардікіміз ғой. Больницаныкі. Оның разница большая, оказывается. Соны айтып отыр бәрі. Ачақ осы жерде. Біз зачем жабады? Жаппай қой сонда, біз жіберсін үйге, біз жұмыс істейміз барып кеп. Сол бір ауруды, мысалы, мәйіт тапардым, өлікті. Одан кейін мен алты карантинге жіберді бір айға. Міне апрельдің аяғында. Енді майдың бірінен бастап 28 майға дейін мен карантинде болдым. Соған маған 50 000 теңге ақша төледі ғой. Мен енді өзімнің бүйрегім ауырып, болмаса басым ауырып өзім больничныйға шықсам екен. Мен осы ауру сырқатының арқасынан осы көмектескенінің арқасында шығып тұрмын ғой. Күн-түн көз ілмей жұмыс істеп жатқан жүргізушілердің жалақысы 120 000 теңгені құрайды. Жалпы 400-ге жуық науқастың төсек орнын жуып жүрген 4 қызметкердің де еңбекақысы мәз емес. Ал 70 000 теңге айлық алатын аула сыпырушы өтемақы түгелі бір айдан бері жалақымызды ала алмай жүрміз дейді. Наразы топ министрлікке де әкімдікке де аурухана басшыларына да талап арыздарын айтқан екен. Алайда одан еш нәтиже шықпаған соң бұқаралық ақпарат өкілдеріне жүгінуге тура келді дейді олар. Сосын ертең бүгін каждый день обещаниемен осы конце месяца келді, отказали вам говорит. Здравоохранение. Раз бөтіріп па, сказали городской бюджеттен да, акимат там будет решать. Потом акимат решили, добро дали. Акимат не берді жаңағы бізге. Сосын қарадық та ойлады, акимат та береді жаңағы бізге көмек. Енді кеше алдық зарплата. Акиматтан деген бүгін таңертең айтады, больницаның өзінен дейді. Ал түсініп алыңыздар. Ал енді көп сөз көп бұл жерде, былық жоқ, былық таза жоқ, тазалық. Қызғаныштан емес, біз еңбегімізді, ағадал еңбегімізді берсін деп тілейміз. Қазір мына машинаны қойсақ, кір тасылмайды, тамақ тасылмайды, жаяу тасиды ма, пациент тасылмайды. Мына кісілер кір жумаса, жатқан, емделіп жатқандар қандай төсекке жатады? Міне еңбектің бағаланбауы деген осы міне. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Елордада тойхана өкілдері бас көтерді. Карантин талаптары бойынша 3 айдан артық той, ас беру рәсімдерін өткізе алмай отырған мейрамхана өкілдері шығынға баттық деп даурықты. Бүгін Нұрсұлтан қаласы әкімдігі алдында жиналған олар мейрамханаларда үлкен тойлар мен ас беру рәсіміне рұқсат етуді талап етті. Өздеріңізге мәлім, елде қауіпті індет тарап, бизнестің жағдайы қиындап жатыр. Карантин талаптары бойынша 3 айдан бері жабылып қалған тойханалардың банктер алдындағы қарызы өсіп кетті.
Өздеріңізге мәлім, карантин шаралары жеңілдетіліп, қоғамдық тамақтану орындарында 50 адамға дейін қабылдауға рұқсат бар. Бірақ көпшілік жиналатын ортақ тойлар мен ас беруге рұқсат жоқ. Осылайша мейрамханалар негізгі табысынан айырылып отыр. Еліміздің бас санитарлық дәрігері Айжан Есмағамбетова мұндай бас қосулар коронавирустың таралуына себеп болуы мүмкін деп сақтық танытуда. Алайда мейрамхана өкілдері бұл пікірмен келіспейді. Аты жөнін айтудан бас тартқан мына кісі барлық бизнес субъектілерінде жұмыс жанданды, тек тойханалар жұмысы тұралап тұр деп ашуланды. Бізге жұмыс істеу керек, бізге банкеттерді алып жатырмыз, жұмыскерлеріміз кетіп жатыр, торговый домдарды, магазиндерді, фитнес клубтарды бәрін ашты, бізді ашпай жатыр. Бізге күнде-күнде біздіге тойға предоплата бергендер звондайды, не болып жатырсыздар, қашан жұмыс істейсіздер білмейміз. Жұмыскерлеріміз күнде сұрайды, бізге олардың бәрі квартирада тұрады. Әрқайсысында арендада отыр, әрқайсысында кредит бар, барлығымыз білеміз. Ең басты мәселе отсрочка берді үш айға. Енді мысалы осы июньнің аяғы, июльдің басы барлығы төлеу керек. Оны төлеу үшін әрине жұмыс істеуіміз керек, жинауымыз керек мысалы енді төлейтін. Налог болсын, коммунальный төлемдер болсын, барлығы міне келіп тұр. Ешқайсында қазір ақша жоқ. Әкімдік алдына жиналған наразы топқа жергілікті шенеуніктер шығып, бұл мәселені санитарлық дәрігер ғана шеше алады деп ақталды. Даурыққан қауымды әкімдік өкілі Руслан Ыдырысов сол жаққа қарай ысыра салайын деп еді, бірақ әбден ашуланған тойханашылар бизнесті қолдау сіздің міндет деп шулады. Тойға тыйым салу жұмыстыққа әкеп соғады. Бұдан мейрамхана қожайындары емес, қарапайым қызметкерлер зардап шегеді дейді олар. Біз қарапайым халықпыз. Мына жерде қожайындар жоқ. Қожайындар байып уже ақшаларын салып алған. Кімде кредиті бар, солар келіп ішеді. Біз қарапайым жұмыскерміз. Бізге жұмыс керек. Жұмыс. Тәттелер бар, студенттер жұмыс істейді бізде. Сіздер білесіздер ғой, ресторанда той жасайсыздар ғой. Қаншама официанттар жұмыс істейді. Бір күнде банкетте 50-60 адамға дейін жұмыс істейді. Қазір күнде маған жазады официанттар, ағай қашан банкетке шақырасыздар, тәттелер шақырады, анау кредиті бар деп қойсын. 60 мыңға кім өмір сүреді? 5 баласы бар, 7 баласы бар, менде міне тәтем бар, баласын асырап отырған. Не керек карантинге қарамастан той өткіземіз деп табандап тұрып алған наразы топтан бас санитарлық дәрігердің атына өтініш талаптарын жазғызып қабылдап алуға тура келді. Давайте я готов принять у вас обращение, и мы совместно с СЭС. Мен сіздерден өтініш талаптарыңызды қабылдап алайын. Біз оны санитарлық дәрігермен бірге қарастырамыз. Егер тойхананы ашуға мүмкіндік болса, ашамыз. Көптеген бизнес өкілдері бізге шығып жатыр. Негізі 15 күн қаралады, бірақ біз бүгін ертең жауабын беруге тырысамыз. Қазір нақты ештеңе айта алмаймын. Санитарлық норма бар ғой. Ал той бизнесінің өкілдері өз кезегінде ең болмағанда 50 адамға дейін той өткізіп ас беруге рұқсат берсе, барлық санитарлық норманы сақтауға дайынбыз деп отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Әлиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Армения елінен әкелінген көліктерді тіркеу 1 маусымнан басталып кетті. Осыған орай, өңірдің полиция қызметкерлері шетелдік номерлерді тіркеу талаптарына енгізілген жаңашылдықтарды халық арасында түсіндіруді бастады. Алайда көлік жүргізушілері шетелдік темір тұлпарларын тіркеуге асығар емес. Армениядан кірген көліктерді кімдер жеңілдікпен тіркей алады? Ал кімдерге мұндай жеңілдік берілмейді? Сауалға жауап іздеген тілшімізден білейік. Бұған дейін көлік жүргізушілері темір тұлпарларын тіркеу үшін миллиондап төлеу керек еді. Оның жартысы утилизация алымы, жартысы бастапқы жарна. Енді жаңа қаулы бойынша қомақты соманың орнына 12 мың теңге төлесеңіз жетеді. Анығырақ айтар болсақ, тіркеуге алу үшін 3 құжат қажет. Ол жеке басын куәландыратын құжат, төлемдер түбіртегі мен көлігін аударуға нотариус арқылы расталған техникалық төлқұжат. Переводят техпаспорт. Бұл ретте бірнеше шектеу бар екенін атап өткім келеді. Мәселен, тіркеуге биылғы 1 ақпанға дейін ел аумағына әкелінген көліктер ғана алынады. Одан кейінгілер уақытша тіркеуге қойылмайды. Бұдан басқа рөлі сол жақтағы көліктерде тіркелетін болады. Ал мемлекеттік нөмірлер мен техпаспорттар тіркеу уақыты аяқталғанша немесе көлік толық тозғанша мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына сақталмақ. Жаңа мемлекеттік нөмірді алғысы келетін жүргізушілерге кешкі 8-ге дейін қызмет көрсетеміз. Демек, 1 ақпанға дейін кіргізілген көліктер осы жаздың 3 айында сары номер тағып үлгеруі тиіс. Алайда машинаны өзгеге сыйлауға, я болмаса сатуға болмайды. Яғни тұлпарыңыз тозып, шашылып қалғанша айдайсыз. Батыс қаласы облысында 1200 автокөлік Армения елінен әкелінген. Солардың тек 18-і ғана жаңа номер алыпты. Ішкі министрліктің айтуынша, 1 маусымда басталған тіркеу жұмыстарының арқасында енді жол көлік оқиғасы кезінде орнын тастап кететін шетелдік көліктерді табу оңайға түседі дейді. Бұған дейін
әр түрлі қылмыс жасағанда, жол көлік оқиғаларына, жол көлік оқиғасын орын тастап кеткенде, сондай кезде көліктерді анықтау қиындыққа түсетін. Ал қазіргі кезде осы тіркеудің арқасында аталған тұрғынның мекенжайын анықтауға болады. Не десек те, көлік жүргізушілерінің басым бөлігі бұл нөмірлеудің ғұмырлы болатынына сенбейді. Өйткені олар үкімет қаулысындағы уақытша деген сөзге секеммен қарайды. Мирман Нұрманұлы, Мирбұлат Жагипаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. 5 айдың ішінде кәмелетке толмағандардың қатысуымен 10 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 11 бала түрлі жарақат алған, 1 бала қаза тауыпты. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің ресми өкілі мәлімдеді. Бүгін таңертеңгілік уақытта әмбебап аялдамасы маңында 16 жасар баланы көлік қағып, ол түрлі дене жарақаттарымен облыстық балалар ауруханасына жеткізілді. Жол көлік оқиғасы бүгін сағат 8:40-та Евразия даңғылы бойында болды. Бургер Кинг дәмханасы тұсында 1991 жылғы жүргізуші Шевроле көлігімен белгіленбеген жерден өтіп бара жатқан 16 жастағы жасөспірімді қағып кеткен. Соның салдарынан түрлі жарақат алған жасөспірім облыстық балалар ауруханасына жеткізілді. Мен баланың қалай жолға жүгіріп шыққанын байқамай қалдым. Себебі бұл жерде жолдан өту жолағы емес, және кесіп өтуге рұқсат берілмеген орын. Жедел жәрдем қызметін шақырдым, алайда олар жеткенше өтіп бара жатқан 103 нөмірлі көлікті тоқтатып, оны ауруханаға салып жібердім. Қазіргі кезде оқиғаның жажып сарын талу үстінде. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметі таратқан ақпаратқа сүйенсек, баланың жағдайы ауыр. Ішкі ағзалары зақымданып, оң жақ иығының жабық жарақатын алған. Отадан шыққан әлі есін жимаған. Жол көлік оқиғасы салдарынан түрлі жарақат алған жаяу жүргінші облыстық балалар ауруханасына жеткізілді. Ағымдағы жылғы осы 5 айда облыста балалардың қатысуымен 10 жол көлік оқиғасы болды. Бір кәмелетке толмаған бала қайтыс болды. 11 адам түрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді. Балалардың кінәсімен бір жол көлік оқиғасы тіркелді, онда бір бала қайтыс болды. Осы орайда тәртіп сақшылары жолда сақ болуға шақырды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін облыс әкімі Оралда орындалып жатқан құрылыс нысандарының жұмысымен танысты. Атап өтсек, нефтебаза ауданы маңындағы өтпелі көпір мен кәріз коллекторын көріп, орындалып жатқан жұмыстарға анықты. Қаламыздағы мұнай базасы ауданда көпір салу жұмыстары 2018 жылдың 1 қарашасында басталды. Автокөлік өткелін қайта құруға КПО БВ компаниясы есебінен 5,12 миллиард теңге бөлінген. Жобалық сметалық құжаттама бойынша жөндеу 36 айға жоспарланғанмен бас мердігер Кастрой ЛТД құрылыс монтаж жұмыстарын мерзімінен бұрын аяқтауды жоспарлауда. Шаһар шырайын келтірер көпірдің ұзындығы кіреберістермен қоса алғанда 988 метрді құрайды. Жобаға сәйкес көпірдің ені 20 метр, жолақтар саны 2-ден 4-ке дейін артады. Өткел бойына жарық бағандарын орнату қарастырылған. Қазіргі уақытта ұсақ түйіршікті асфальт төсеу, кіреберістерінде карниз блоктарын орнату, тосқауыл қоршауларын әкелу жұмыстары жүргізілуде. Көпір конструкциясының гидроқшаулар жұмыстары аяқталып, қиыршықтас негізін орнату бойынша жұмыстар орындалды. Көпір жөндеу жұмысы барысымен танысқан облыс әкімі Ғали Есқалиев жиектастардың сапасына мән беру қажеттігін атап өтті. Өзіне WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы жиектес сапасына шағымданған тұрғындардың наразылығын тілге тиек еткен аймақ басшысы, өңірімізде өндірілетін осы өнімнің сапасын тексеруді ұмытпады. Жол активтері ұлттық сапа орталығы өкілі оның айтуынша, сынамаларды іріктеу кезінде 300 дананың тек 61-і ғана талапқа сәйкес келген. Сіздерге біреу айтты ма, мына бордюрді алыңдар деп? Вот именно мына подрядчиктан. Вот енді ол Деповской мостта как раз таки вот эту фирму мы ставили, проверили. Она 2 года как стоит. Не соответствует требованиям. Ну, эта партия, например, может быть. Но то, что у нас, например, используется, другая партия, я не знаю, это чисто Двинстрой. Вам кто-нибудь говорит, покупаю у этой фирмы или не говорит? Нет, никто не говорит. Вы сдержите тогда свой? Вы сдержите тогда ганс. Они ждут, не бордюр от мандамасика. Ну, потому что из опыта, я же говорю вам, старый договор просто продлили, потому что 2 года назад... Делайте анализ перед тем, как начинать положить. Не. Ғали Есқалиев көпірдегі жиектастардың сапасын толық тексеріп, бар кемшілікті тез арада жоюға тапсырма берді. Келесі назарға іліккен нысан магистралды коллектор құрылысы болды. Бұдан 10 жылдан аса уақыт бұрын салынған магистралды коллектордың бір бөлігі бірнеше мәрте істен шыққаны белгілі. Общий протяженность 5300 метр. Құрылыс ойдағыдай атқарылуда. Ауыстырылуы тиіс құбыр 5300 метр болса, бүгінде оның 704 метрі ауыстырылды. 30-ға жуық адам жұмысқа тартылған. Мердігер мекеме жұмысты ойдағыдай атқаруда. Бұл нысанның жұмысы 7 ай ішінде аяқталуы тиіс, ал құрылыс наурыз айында басталған еді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Қала арасындағы блок бекеттер алынған соң, ізін ала пойыздар жүре бастады. 2-маусымнан бастап жолаушылар мінген вагондар
еліміздің түкпір-түкпіріне шойын жолмен қатынасын жандандырды. Нұрсұлтан Орал бағыты бойынша қатынайтын пойыз ұзақ уақыт үзілістен соң жолға шыққан. Алғашқы құрам ретінде облыс тарихына енді. Ал вокзалға бұдан былай тек қолында билеті бар азаматтар ғана кіруге құқылы. Шығарып салушы, күтіп алушылар кешенге жіберілмейді. Барлық санитарлық талаптар сақталған. Вокзалға кіре берісте жолаушылардың дене температуралары тексеріледі. Енді былай жолаушылардың санына келетін болса, 92% кешегі неде бұндет тұр. Енді манағы сіздің сұрауыңыз бойынша айтуым дұрыс. Енді бізде де талаптар бар. Өзінің енді талаптары мына вокзалға жолаушыларды кіргізілмейді. Және вокзалға кірердің алдында өзінің мына қойған нелері бар. Талаптары ол мына маска киіп жүру және де мына алып кететін болсақ қашықтықты сақтау бірінші талап сол. Оралдағы Севервосток 19 мекенжайының тұрғындары Жұлдыз пәтер иелері кооперативі жұмысына наразылық білдіріп отыр. Уақытылы қызмет ақысын төлейміз, алайда баспанамызға қажетті күтім жасалмайды деп редакциямызға қоңырау шалған халықтың наразына арна тілшілері қанығып қайтты. Севервосток 19 мекенжайындағы көп қабатты баспана осыдан 12 жыл бұрын қолданысқа берілген. Негізінен тұрғын жайда ата-ана қамқорлығынсыз қалғандар мен жетімдер, Ұлы Отан соғысы және Ауған соғысының ардагерлері тұрады. Жуырда осы үйдегі пәтер иелері кооперативінің қызметіне тиесілі кіреберістің жарығы өшіріліп, бірқатар көрсетілетін қызметтер тоқтатылыпты. Біраз күннен бері подъезде жарық жоқ. Үй көп қабатты. Кешкі уақытта жоғары қабаттарға көтерілу қауіпті. Дәліз тазалаушы мен аула сыпырушы қызметі тоқтап қалды. Өзіміз тазалық шараларын орындап жүрміз. Сонда біз не үшін пиктен ақы төлеп отырмыз? Мысалы, пик балалар ойын алаңын салып, үй айналасына көктем мезгілінде тал теректер отырғызып, абаттандыру шараларын жүргізуі тиіс. Біз ай сайын 1300 теңге төлем жасаймыз. Ол қаражат қайда кетіп жатыр? Пик өз міндеттерін атқармаса, біз неге шығындалуымыз қажет? Мәселенің мәнжайына үңілмек болып, аталмыш үйді күтіп баптаушы Жамбыл пәтер иелері кооперативінің кеңсесіне ат басын бұрдық. Төрағасы жоғарыда аталған мәселелерді жоққа шығармады. Оның айтуынша, тұрғындардың қарызы 2 миллион теңгеден асыпты. Ал еден жуушы мен аула сыпырушы және электрикке айлық төлей алмағандықтан көрсетілетін қызметті уақытша тоқтаттық, дейді төраға. Бұл үйде көп жағдайда пәтер жалдап тұрушылар қатары көп, ал қызмет көрсету ақысын төлемейді. Мен электрикке, аула сыпырушыға жалақы төлеуім керек. Үй иелерінің қарызы 2 миллионнан асты. Осы жылдар ішінде 1 теңге төлемегендер де бар. Сол себепті осындай шешімге келдік. Берешек өтелсе, жағдай бұрынғыдай қалыпқа келетін болады. Сол себепті тұрғындар мекеме қарызын өтеген күнде ғана қызмет қайта жанданатын болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркектілер арнасы. Батыс Қазақстанда екі қолға бір күрек табалмаған 100-ден астам адам құрылыс жасақтарында еңбектеніп жатыр. Араларында студенттер де бар. Олар жұмысқа бірер жұма бұрын кіріскен. Сала мамандары жаз мезгілінде 400-ге жуық азаматты құрылыс жұмысқа жұмылдыруды көздеп отыр. Құрылыс жасақтары туралы толығырақ арна тілшісінің материалында. Биыл облыс аумағында 100-ден астам студент және жұмыссыз жас құрылыс жасақтарында еңбектеніп жатыр. Олар құрылыс нысанының басығасында жүргесін тәжірибе жинақтап, жаз мезгілінде бос уақыттарын тиімді өткізіп, жаңа достар табады. Қазіргі таңда студенттердің бірқатары облыс орталығындағы нысандарда еңбектенуде. Жас құрылысшыларға тәжірибелі мамандар бас көз болып, қауіпсіздік ережелерін сақтауын қадағалайды. Биылғы жылы жалпы осы студенттік құрылыс және жастар еңбек жасақтары маусымдық жұмыс биылғы жылда жанданып жатыр десек болады. Енді қазіргі таңда 100-ден аса осы жұмыс жастарымыз және студенттеріміз осы студенттік құрылыс және жастар еңбек жасақтары бойынша жұмысқа тартылды. Бұл Руслан есімді студент, ол сервистік колледждің 3-ші курсында оқиды. Ол биыл бірінші рет құрылыс жасағында жұмыстануға келіпті. Осында сезатқанына 10 күннен асты. Мен бұл жерге осы жастар ресурсы арқылы Ажайық жастар Инстаграм парақшасы арқылы осында келіп, осында келдім, осында жұмыс істеп жатырмын. Бұнда жұмыс жақсы, бұнда жұмыс істеу арқылы өзіме көптеген жаңа достар тауып, еңбек етіп жұмыс істеп жатырмын. Құрылыс жасақтарында барлық студенттер және жұмыссыз жастар еңбектене алады. Толық ақпаратты Назарбаев көшесі 188 мекенжайында орналасқан жастар ресурстық орталығынан білуге болады. Ажар Хамитова, Манарбек Кушалиев, Рустам Жумашев, ТДК телеарнасы.
Мечта дүкендер желісінде көптеген күткен жеңілдіктер науқаны ұйымдастырылмақ. 2020 жылдың алғашқы науқаны маусымның 4-і мен 7-сі аралығында болады. Акция аясында неғұрлым көп тауар сатып алсаңыз, соғұрлым сыйға алатын жеңілдіктердің саны да артады. Және тоңазытқыш сатып ала отырып, 10% кешбек алудан қапы қалмаңыз. Сапалы техниканың ордасы ретінде танылған мечта дүкендер желісі жазғы маусымдағы алғашқы жеңілдіктер науқанын өтетін хабарлайды. Аталмыш акция маусымның 4-нен басталып, 7-сіне дейінгі аралықта ұйымдастырылмақ. Жеңілдіктер дүкен сөресіндегі барлық тауарға беріледі. Теледидар, компьютер, ноутбук, ұялы телефон, кір жуатын машина мен ас үйге қажетті техниканың алуан түрін қалтаға салмақ салмай сатып алудан қапы қалмаңыздар. Сондай-ақ мечтадан тоңазытқыш сатып ала отырып, 10% Уважаемые жители и гости города, только с 4-го... Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен шаһар қонақтары, сіздер үшін маусымның 4-нен бастап 7-сі аралығында жеңілдіктер науқанын ұйымдастырамыз. Акция аясында 2-нші тауарда 20%, 3-нші техника 50%, 4-нші тауарға 70% жеңілдік қарастырылып отыр. Және дүкеннен тоңазытқыш сатып ала отырып 10% кешбек алуға болады. Келіңіздер, біз сіздерді асыға күтеміз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Азиз сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 11 мекенжайында асыға күтеді. Бүгінде келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден tdk.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын tdk.kz телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше. Thank you.